Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда пойызға мініп селфи жасамақ болған екі жеткіншек тоққа түсіп ауруханадан бірақ шықты. Қаламызда мүмкіндігі шектеулі жандардың жүріп тұруы қиын. Олардың қоғамдық орындарға, тұрғын үйлерге кіріп шығуына арналған пандустар орнатылмаған. Бүгін жаңартылған білім беру мазмұны аясында 3-ші, 6-ші және 8-ші сынып оқулықтарын таныстыру мақсатында республикалық семинар өтті. Қарағандыда пойызға мініп селфи жасамақ болған екі жеткіншек тоққа түсіп қалған. Қатты күйік алған 12 және 14 жастағы мектеп оқушыларының екеуі де ауруханада жатыр. Оқиға осыдан 3 күн бұрын Қарағандының теміржол стансасында болған. Суретке түсу үшін қос оқушы жүк вагонына мініп, электр сымдарына қолдарын байқамай тегізіп алған. Кесірінен тоғырған жеткіншектер күйіп қалған. Әсіресе сымдарға жақын тұрған баланың жағдайы ауыр. Денесінің 63% күйіп қалған, оның аяқ қолдары жанып кеткен екен. Дәрігерлер әзірге қандай да бір болжам жасай алмай отыр. Тек баланың жансақтау бөлімінде естісі жатқанын айтады. Ал 4% күйік алған мектеп оқушысының жағдайы бір қалыпты. Ақ халаттылар оны аптаның соңында үйіне қайтарылатынын айтады. Дәрігерлер зардап шеккендерге қажетті ем шараларын жасап жатыр. Бет жағы және бүкіл оң жағы денесі енді. Қазір тек қана жаңағы бүкіл перевязка сондай жағынан көмек көрсетіліп жатыр. Енді бүкіл медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Қарағандыда мүмкіндігі шектеулі жандардың жүріп тұруы қиын. Олардың қоғамдық орындарға, тұрғын үйлерге кіріп шығуларын арналған пандустар орнатылмаған. Кейбір ғимараттарға пандустар салынғанның өзінде талапқа сай емес. Сонымен қатар мемлекеттік тапсырыспен берілетін мүгедектер арбасы өте нашар. Қазіргі жаңа технологиямен жасалған мүгедектер арбасына қол жеткізе алмай келе жатырмыз, дейді мүмкіндігі шектеулі жандар. Тархан Тілемісов, Жандос мүгедектер ұйымының төрағасы. Бүгінде мүмкіндігі шектеулі жандар арасында теннистен республикалық турнир ұйымдастырып, олардың басқа да спорт түрлеріне қатысуына ықпал жасайды. Тілемісовтің пікірінше, қаламыздағы пандустар өз деңгейінде орнатылмаған. Шаһарымызда мүгедектерге 10% деңгейінде ғана жағдай жасалған. Білім алу, жұмысқа тұру, тіпті қоғамдық жұмыстарға араласуға да, ғимараттарға кіруге, жоғары қабаттарға көтерілуге пандустардың дұрыс салынбауы немесе мүлдем жоқ болуы кедергі келтіруде. Ал сала мамандарының пікірінше, пандустар салғанда арнайы комиссия тексерісін өткізіп барып, қолданысқа беріледі. Пандустар істілген, бірақ оның бәрін строитель нормаларға сәйкес емес. Өте бір базақшыл істілген сияқты болып көрінеді бізге. Мынау градустары 60-70 градус, өте тайғанақ кафельдер салып тастайды үстіне. Оған не то что шығу, оған өрмелеп шығу мүмкін емес. Не то что коляскамен шығу. Сол мәселе мынау әкімшілікте қатты қаралса, соған мынау солай оны біреулер енді мынау қалада комиссия құрған ғой, осы объектілерді қабылдайтын. Сол комиссияға біз айтып келе жатырмыз 90 жылдан бері. Бір мүгедек адам сол комиссияға мүше болса, ол сұрақ басқа шешілуші еді уже. Сол құжаттардың жоспарына сәйкес биылғы жыл бойынша 338 объекті төлқұжаттандыру жоспарланған. Осы күнде барлық объектілер толық көлемде төлқұжаттандырылды. Және бұл объектілер жайлы ақпарлат қолжетімдік интерактивті картасы республикалық карталарына енгізілді. Қарағандыда түрлі мемлекеттік және үкіметтік емес мекемелермен мүгедектер ұйымдардың арасындағы байланыс жоқтың қасы. Олар әйтеуір өздерінің бір шарасын өткізгенде көз алдау үшін жылына бір екі рет шақырады. Сондай ақ мүгедектер арбасы да өте төменгі деңгейде. Ал жаңа технологиямен жасалған мүгедектер арбасы бұл жандарға тие бермейді екен. Себебі бұл құрылғыны алу тендермен атқарылатындықтан кәсіпкерлер ең нашар, ең арзан арбаларды алуға тырысады, дейді мүмкіндігі шектеулі жандар. Дегенмен жұмыспен қамту басқармасының өкілдері кейін кезде жоғары деңгейдегі сапалы мүгедек арбалары алынып жатыр деп ақталуда. Қостанайға жарысқа шыққанда біз өз қаражатымызға бардық. Жарыстан соң қаланы араладық. Сонда қонақ үйден 3-4 шақырым ұзағанда арбам сынып жүруге келмей қалды. Сол жерде көлік іздеп, адамдарды көмекке шақырып қайта қайтуға тура келді. Біз спорттық ойындарға ыңғайлы арбамыздың болғанын қалаймыз. Кресло арбалар бізге осы жерге біз тапсырушы ретінде бізге осы кресло арбалар келген кезде біз мүгедектердің қоғамдық бірлестіктерін шақырамыз. Олар бізде арнайы комиссияда бар. Кейінгі келген коляскалардан мысалға мүгедектер тарапынан бізге шағым, арыз, мысалы жазбаша түрде осылай мына жері дұрыс болмады или мына жері дұрыс болмады деген сияқты ондай шағым арыз келіп түскен жоқ.
Өткен жолы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова Қарағандыға келгенде қалалық жұмыспен қамту орталығының халықты қабылдау залы тар. Төртінші қабаттағы ол залға мүгедектер көтеріле алмайды деген. Бүгінде бұл мекеме лайықты ғимарат іздеп жатыр. Жаңабек Нарып, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласының бұрынғы әкімі Шаймерден Оразалинов 75 жасқа толды. Қала әкімдігі мен қалалық мәслихат шаһарымыздың құрметті азаматына арнайы сыйлықтармен марапаттап, иығына шапан жапты. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров Шаймерден Әбілмәжінұлын мерейтойымен құттықтап, иығына шапан жапты және естелік сыйлық табыстады. Шаймерден аға қандай қызмет атқарса да өз биігінде қалып, кейінгі ұрпаққа шенеуніктерге үлгі болып келеді. Қала әкімдерінің ішінде ең білікті басшылардың бірі бола білді дейді. Ваш замечательный юбилей. Сіздің тамаша мерейтойыңыз 75 жасқа толуыңызбен құттықтаймын. Бұл жасқа келгенше біраз белестерден өттіңіз. Қала әкімі болсаңыз да, депутат болсаңыз да принциппен таймадыңыз. Сын сәттерде батыл шешімдер қабылдап, іргелі істер атқардыңыз. Сізге отбасыңызға береке, мықты денсаулық тілеймін. Шаймерден Оразалиновтың әріптестерінің пікірінше, 1990 жылдар еліміз қиын кезеңді бастан кешірген еске алады. Ол кісі әкім болғанда орталықтандырылған су, электр энергиясы, жылу беру мекемелері істен шықты. Жұмыс атқарған күннің өзінде жиі бұзылатын. Сондықтан таңғы 7-ден түнгі 10-ға дейін жұмыс жасауға тура келетін. Сондай қиын күндердің өзінде де қаржы тауып, қаламыздың гүлденуіне атсалысқан тілге тиек етті. Біздің саяси қызметкерлерге, мына мемлекет қызметкерлеріне үлгі болуға лайықсыздар, оған болатын нағыз бір азаматымыз. Мерейтой иесін қалалық мәслихатта құттықтап, арнайы сыйлық тапсырды. Бүгінде Шаймерден Оразалинов тұғырдан таймай 2009 жылдан бері Қазақстан электроэнергетикалық қауымдастығын басқарады. Жаңабек Нарып, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін жаңартылған білім беру мазмұны аясында 3-ші, 6-шы және 8-ші сынып оқулықтарын таныстыру мақсатында республикалық семинар өтті. Шараға мектеп ұстаздары, білім басқармасы қызметкерлері Қарағанды облысының білім беру бөлімдері мен әдістемелік кабинеттердің меңгерушілері қатысты. Заман талабына сәйкес еліміздің білім беру жүйесі санға емес, сапаға негізделуде. 2016-2017 жылғы оқу жылдарында жаңартылған білім мазмұны шеңберінде бірінші сыныптарда сабақ жүргізілсе, биылғы жылы үлгілік оқу 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптарда жалғаспақ. Ал келесі оқу жылында 3-ші, 6-ші, 8-ші сыныптарда оқытылатын болады. Семинар барысында 17 пән бойынша презентациялар ұсынылды. Қазіргі кезде білім беру жүйесінде жаңартылған білім беру мазмұны еніп жатыр. Былтыр бірінші сыныптың оқулықтары енген, биылғы жылы 2-ші, 5-ші және 7-ші сыныптың оқулықтары еніп жатыр. Қазіргі кезде 3-ші, 6-ші, 8-ші сыныптың оқулықтары дайын. Олар сынақтан өтіп жатыр. Бүгінгі күнге дейін 150-ден аса оқулық әзірленді, олар сынақта. Шара барысында Назарбаев зияткерлік мектептері, дербес білім беру ұйымдары, білім беру бағдарламалар орталығы директорының орынбасары Мағзумова Арайлым Қуанышқызы жаңартылған білім беру бағдарламасының ерекшеліктерін баяндады. Сондай-ақ семинар қатысушыларына функционалдық сауаттылықты қалыптастыру мен оқушы жетістігін критериалды бағалау жөнінде түсінік берді. Қазіргі таңда ақпарат тез ескіріп, барлығы жылдам ауысып, жаңа технологиялар пайда болуда. Заман талабына сай білім саласы да артта қалмауы керек. Егер өзгерістер болмаса, мектеп қабырғасына білім алып жүрген оқушылар кейін жұмысқа тұрған кезде бірнеше қиындықтармен кездесетін болады. Семинардың мақсаты жаңартылған білім мазмұнын кезең-кезеңмен енгізу барысын жүйелеу. Сонымен қатар семинарға қатысушыларды оқу бағдарламаларының ерекшеліктерімен таныстыру және мұғалімдерге әдістемелік көмек көрсету. Адана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ел ішінде ақ қыз атанып кеткен күйші композитор Мүгілсін Ахмет қызының 120 жылдық мерейтойына орай қаламызда күй кеші ұйымдастырылды. Шараға Секен Тұрысбеков, Жанғали Жүзбай сияқты белгілі күйшілер мен өнер зерттеушілер қатысты. Ақ қыз күйші 1897 жылы Ақтоғай өңірінде туған. Өткен жылы Қарағандыда Мүгілсін Ахмет қызының атында күй байқауы да ұйымдастырылған болатын. Сол ойды көп созбай тұжырымда қысқа баяндаса да, көп жәйттерден емес біреді, көп нәрсеге ой жүгіреді, кебіреді. Ақ қыз осы
Ақтоғай өңірінде туып өскен жан. Арқадан шеттегі шеге. Аққыз күйшінің кешінің барысында зерттеуші ғалымдар мен баспасөз конференциясы өткізілді. Онда композитор жайында алғашқы мақала жазған өнертанушы Жарқын Шәкәрім мен күйші жайында 1900 кітабының автор күйші ғалым ұстаз Жанғали Жүзбайлар құнды деректерімен бөлісті. Автордың пікірінше, бұл кітапқа Аққыз жайында зерттеулер мен композитордың нотаға түскен 14 күйі енгізілген. Аққыз туралы ғылыми мақалалар, зерттеулер содан кейін біздің мына мұрағатта қалған. Сосын өзінің естеліктері, фото құжаттар, содан кейін ноталары жеке жинақ болып міне бүгін тұсауы кесілейін деп отыр. Аққыздың әкесі Ахмет Өтебай жомарт көзі ашық адам болған екен. Қазақтың арыстары қудалауға ұшыраған кезде күйшінің әкесі мен бауырлары да сол көптің ішінде айдалып кетеді. Мүгілсіннің алдындағы ұстаздары Әбді Есенбектер де репрессия тұсында атылып кетті. Аққыз халық жауының қызы болғандықтан ел көзінен тасада өмір сүрді. Қазақтың өнеріне тыйым салынған соң ешкім жоқта оңашада ғана күй тартатын болды. Оңашада отырып қайран елім, Аққыз, Қосбасар, жетім қыз сияқты өздік нақышы бар күйлерін шығарды. Филолог ғалым ағамыз Мәуен Хамзин күйшімен қалай кездескенін баяндап берді. Жоқшылық кезінде өзінің көрген қиянаты жөнінде неге екенін білмеймін, өте сараң сөйледі. Көп айта бергісі келмеді ма? Содан кейін күйді артым ішіде қоямын ба, өзім бір ғаламат күйші сияқты, домбырашы сияқты. Сонда осы Қосбасарды орындап берген әлесімді алыпты. Содан кейін тағы да орындамайсыз ба деген кезде сол домбыраға қайтып қолсыз болады. Сондай ақ Аққыздың жарық көрген бірнеше әндері де болған. Ол әнді кеш барысында жергілікті өнерпаздар орындады. Аққыз арқа өңіріндегі Тәттімбеттің ізін жалғаған шертпе күй шебері. Кеңес кезінде тыйым салынған күйшілердің мұрасын бүгінгі ұрпаққа жеткізуші. Белгілі жазушы этнограф ғалым Ақселеу Сейдімбектің Аққыз жайында кітабы да жарияланған. 1977 жылы Ақселеу ағамыз Алматыда Аққызбен өнерлі ортада кездесуге де ұйытқы болған. Бүгінде Мүгілсін Ахметқызының немересі өзі де күйші Болат Тәкішевтің мұрындық болуымен Қарағандыда игі шаралар жылдағы дәстүрге айналған. Аққыз атындағы күй байқауы өткен жылы ұйымдастырылып, енді 2 жылда бір рет өткізу жоспарлануда. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал 31-де 775 Астана өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімінде балаларға арналған ойын бөлмесі ашылды. Бұл бастама әскери қызметшілердің жанұясына көмек көрсету және жұмысқа қолайлы жағдай жасау мақсатында ұйымдастырылған. Егер әскери ата-аналар демалыс күндері жұмыс істесе не істеу керек? Балабақшалар болса жабық, ал күтуші жалдау қымбатқа соғады. Осы аталған мәселен 31-775 Астана өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімі шешімін тапты. Мұнда алғаш рет мектепке дейінгі жастағы балаларға арналған ойын алан ашылды. Аталмыш бөлме әскери бөлімнің отбасымен жұмыс жасау қызметшілері мен психологтарының бастамасы болды. Ойын бөлмесі жаңа ғимаратта орналасқан, онда жас өскіндер үшін барлық жағдай жасалған. Балаларға арналған ойын залында көптеген білім беру ойындары, түрлі ойыншықтар, теледидар және музыкалық орталық бар. Қажет болған жағдайда психолог сергіту жаттығулары мен танымдық сабағын өткізеді. Сондай-ақ әскери қызметкерлер мен олардың отбасылары қолдау көрсету әрі қосымша көмек ретінде үйлерінен ыдыс-аяқ, түрлі ойыншықтар әкелген. На ойын бөлмесінің балаларға арнап ашып отырған себебіміз, өйткені әскери қызметкерлер көмек ретінде, өйткені жексенбі күндері ол кісілер жұмысқа келіп отса, мектеп жұмыс істемейді, не болмаса балабақшалар жұмыс істемейді. Сол мезетте әскери қызметшілерге көмек ретінде.
сол сияқты бұл сала жалпы әскери қызметкерлердің барлық жағынан көмекті қамту болып есептеледі. Әскери қызметкерлер қиыншылық көрмес үшін олардың балаларын осы жерде тәрбиелеу, әскери патриоттық клубтар ашу, не болмаса қаладағы ең бір жақсы патриоттық және мәдени орталарды көрсету, жалпы әскери қызметкерлердің отбасыларымен көмек ұйымдастыру болып табылады. Сондай 31-75 әскери бөлімде ойын бөлмесінен бөлек 9-11 сынып оқушыларына арналған әскери спорттық клубтар жұмыс жасайды. Атап өтсек, жас атқыш, жас танкист және өзін-өзі қорғау білу. Себебі бұл мектеп оқушыларының алғашқы әскери дайындық бойынша білімдерін нығайтуға, еңбекқорлық пен тәртіпті болуға ықпал етеді. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда не, қайда, қашан зияткерлік ойыны бойынша облыстық чемпионат өтті. Зияткерлік сайысқа облысымыздың барлық аудан қалаларынан 200-ге тарта студент қатысты. Рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында ұйымдастырылған шара тұңғыш президент елбасы күніне орайластырылған. Басты мақсат аймағымыздағы жастардың зияткерлік және шығармашылық әлеуеттерін анықтау және студенттердің бастамаларына қолдау көрсету болып табылады. Не, қайда, қашан зияткерлік ойыны әлемнің көптеген қалаларында танымал жанкүйерлері жетіп артылады. Қарағанды қаласында да аталмыш сайыс кенже қалмаған. Кеншілер шаһарында зияткерлік жарыс жүйелі түрде өткізіліп келеді. Бұл жолы колледж студенттері мен жігер жастар қозғалысының мүшелері білімдерін сынға салды. Шараны Қарағанды облысының білім басқармасы ұйымдастырды. Сегодня у нас турнир. Бүгін бізде колледждер арасындағы турнир 35 команда жиналды. Бұл екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Өте қуаныштымыз. Жарыс жігер жастар қозғалысының бастамасымен жүзеге асуда. Үміткерлердің арасында зияткерлік ойынға алғаш қатысып отырғандар да бар. Олар одан әрі жарысқа белсене қатысады деген үміттеміз. Ойыншылар үшін дайындалған сұрақтар әртүрлі саланы қамтыды. Сұрақтарды құрастырушылар гуманитарлы немесе техникалық бағыттардағы пәндердің біріне басымдылық бермеуге тырысқан. Сол себепті де қойылған зияткерлік тапсырмалар сан алуан. Бұдан бөлек қатысушыларға Қазақстан мен Қарағанды қаласының тарихына қатысты білетіндерін еске түсіруге де тура келді. Данные игры будут проводиться ежегодно. Жыл сайын аталмыш жарыстар талантты шығармашыл ұжымдарды анықтау мақсатында ұйымдастырылды. Жігері облыстық жастар қозғалысы талант жастарды анықтап, олардың қабілеттерін одан әрі шыңдауға жағдай жасайды. Мұндай ойындар олардың дамуына да ықпал етеді. Чемпионаттың бас жүлдесі не, қайда, қашан зияткерлік ойынының айнымас белгісіне айналған үкі статуэткасы болды. Аталмыш жүлдеге Қарағанды техникалық құрылыс колледжі қол жеткізді. Екінші орында Теміржол колледжі еленсе, үздік үштікті шет тілдері колледжі қорытындылап тұр. Үздік білгір атағын Алена Ручкина еленді. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы сырт айдында Қатарынан екі мәрте жеңіске жетті. Алдымен Учалы қаласында жергілікті Горняк клубын 1-4 есебімен ұтса, кеше жерлестеріміз орыстық Южный Урал клубын 1-3 есебімен қапы қалдырды. Кездесудің алғашқы кезеңі өте жоғары қарқында басталды. Нәтижесінде қос команданың да қақпаларын алдында қауіпті сәттер көп болды. Дегенмен сауатты қорғануда қақпашыларға қорғаушылар үлкен көмек көрсетті. Екінші ойын бөлігі де жоғары жылдамдықта және көптен қауіпті сәттерге толы болды. 29-шы минутта Южный Урал ойыншысы Александр Куршук өз командасын есепте алға шығарды. Таразы басын теңестіруге ұмтылған жерлестеріміз үлкен қарқынмен қарсыласын алаңына лап қойды. Арада 3 минут өтпей жатып қарағандылық ойыншылар есепті 1-1 жеткізді. Нәтижелі соққы авторы Айрат Зиязов. Осыдан кейінде командалар бір-бірін қарсы шабуылда ұстады, алайда есеп өзгерген жоқ. Үшінші кезеңде қарсыластар түрлі айла тәсілдерге салуға көшті. Айдың қожайындары қауіпті кезеңдер туғызғанымен Сарыарқа клубының ойыншылары есе жібере қойған жоқ. Керісінше кездесудің 50-ші минутында қарағандылық Максим Иванов орымтал тұсы тиімді пайдаланып есепті 1-2 жеткізді. Кездесуді овертаймға жеткізуге үміттенген қарсылас команданың жаттықтырушысы 56-шы минутта қақпашыны 6-шы ойыншыға алмастырды. Бірақ бұл шешім оралдықтарға кері әсерін тигізді. Станислав Альшевский бос қалған торға 3-ші шайбаны тоғытып, таблодағы есепті 1-3 жеткізді. Осылайша қарағандылықтар 3 ұпайға қол жеткізіп, Қатарынан 2-ші мәрте жеңіске жетті. Ардақты ғайын апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөлескіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады.
Әдеттегідей жаналықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.